Мен 79 гимназияның тоғызыншы сынып оқушысы Сайманова Кристина. Абай Құнанбайұлы. Адамның кейбір кездері. Адамның кейбір кездері көңілде алаң басылса, Тәңірінің берген өнері көк бұлттан ашылса, сырдырлап өңкей келісім тас бұлақтың суындай, кірлеген жүрек өзі үшін тұра алмас әсте жуынбай. Тәңірінің күні жарқырап, ұйқыдан көңіл ашар көз, қуатты ойдан бас құрап, еркеленіп шығар сөз. Сонда ақын белең буынып, алды артына қаранар. Дүние кірін жуынып, көрініп ойға сөз салар. Қырынша қарап Қырымға, мұң мен зарды қолға алар. Кектеніп надан, зұлымға, шерші қатар, толғанар. Әділет пен ақылға сынатып көрген білгенін, білдірсе алыс, жақынға, солардың сөйле дегенін. Ызалы жүрек, долы қол, улы сия, ащы тіл. Не жазып кетсе, жиі сол, жек көрсеңдер, өзің біл.